Өткен аптада киелі Түркістан шаһарына Түркия елінен атақты композитор әрі пианист Тулихан Угрул арнай концерттік бағдарламасымен келді. Қожа Ахмет Яссауи мешітінің алдында әлем композиторларының сазды әуендерін күй сандықта ойнаған музыканттың бұл концерті ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналды. Тағы да бір рухани шараның көрінісі ретінде биылғы тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына және Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың 850 жылдығы аясында мынау түркі дүниесіне танымал, музыка әлеміне танымал өнер иесі Тулихан Угрулы мырза арнайы Қазақстанға өзінің өнер сапарымен келіп отқанын біз ақпарат құралынан да хабардар болғанбыз. Осы аптаның аясында Астана қаласында да үлкен көрермендеріне концерт беріп, сол жерде де үлкен қошеметке ие болған біз ақпарат құралынан хабардар болдық. Және осы шараның Түркістан қаласында жалғасын табатындығын біз естіген болатынбыз. Міне сондықтан да Түркістан қаласында да бүгінгі осы беріліп отырған іс-шара Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың құрметіне арналған Яссауи жолы тақырыбы аясында өтіп отқандықтан, яғни осы Тулихан мырзаның шығармаларында да осы Яссауидің руханиятына, Яссауи мынау тағылымына деген үлкен мынау ізденіс жатқандығын біз көріп біліп отырмыз. Сондықтан да қала жұртшылығы да мынау бүкіл жастар университет қауымы да бірлескен осындай бір шара, үлкен шараның куәсі болуда. Сондықтан біз осындай жақсы шаралардың Түркістанды таныту мақсатындағы осындай өнер мәдениеттің игі шараларының көптеп өткізілгенін біз әрқашан да қалаймыз және осы бағытта жұмысты жалғастыра беру біздің парызымыз деп есептейміз. жылы 16 желтоқсанда жарияланған Қазақстан тәуелсіздігін әлемде бірінші болып таныған елде осы Түркия Республикасы болатын. Екі ел арасындағы рухани, мәдени байланысты одан әрі нығайту мақсатында өткен белгілі түрік музыкантының бұл концерттік бағдарламасы Астана қаласынан бастау алды. Олжас Сілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Мектеп жасына дейінгі білім беру деңгейінде үш тілді оқытуды жаппай енгізуді қамтамасыз ету елбасымыздың Қазақстан 2050 жолдауында нақтыланған болатын. Кеше тілдер күні мерекесінде Арай балабақшасында Қазақстан ата жұртым қасиетті ана тілім атты тақырыбында мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Тілдер мерекесіне орай бала бақшамызда Қазақстан ата жұртым қасиетті ана тілім атты ертеңгілік өтіліп жатыр. Мұндай іс-шаралардың өтілуі балаларға берер тәрбиелік мәні өте зор. Бұл ертеңгіліктің мақсаты балалардың тілді еркін меңгеру, қазақ, орыс, ағылшын тілдерін еркін меңгеру және тіл туралы мағлұматтар беру болып табылады және оны ары қарай еркін сөйлеуге үйрету және дамыту. Бүгінгі осы тіл мерекесімен барша қазақстандықтарды құттықтаймын.
Мен Арай бала бақшасының Золотая Рыбка топының түлегімін. Менің тәрбиеші апайым Индира Арифовна. Біз бала бақшадан көп нәрсе үйренеміз. Бүгін Қазақстан Республикасының тілі мерекесі өтіп жатыр. Баршаңызды тілі мерекесімен құттықтаймын. Таныстырып өзімді ән бораттым. Ел алдында әнімді сән бораттым. 6-шы жыл бала бақшадағы зыпсам жамылған тілмен боламын. Балғыншақ естен кетті жасымдағы туған жерім қасиетті Түркістаным. Білім алдым ұстаздан ұлағатты. Бала бақша Арай атындағы. Туған тілім, бабам тілі, өз тілім. Туған тілім, анам тілі, өз тілім. Туған тілім, далам тілі, өз тілім. Туған тілім, адам тілі, өз тілім. Аталмыш балабақшада үш тілді білім беруді енгізу тәжірибелері қарастырылған. 14 топтан құралған балабақшаның ересектер тобында қазақ, орыс, ағылшын тілдерін үйрету қолға алынған. Білім саласының алғашқы сатысы болып саналатын мектепке дейінгі ұйымдардың болашақ ұрпақтардың дүниетанымын дамытуға, жеке тұлға ретінде қалыптастыруға сәбилік шақтан бастап толық жағдай жасауларын басты міндеті десек, Арай балабақшасы осы міндетті абыроймен атқарып отырған ұжым. Тіл мерекесінде тәрбиешілердің өздері де сахнаға шығып, өнерден құралақан еместіктерін байқатты. Ертеңгілікке жиналған ата-аналар балдырғандардың балабақшада алған білімдерін үш тілде тақпақтар айтып, ойнаған ойындарын тамашалап, тәрбиешілерге өз алғыстарын білдірді. Олжас Сүлесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.